Ассаламу алейкум. Менің есім Айса Данияр Айсаұлы. Осы депутаттыққа үміткер болып енді шығып жатырмын. Мәжілісте еңбек ақысыз қызмет етіп, ай сайынғы жалақымды көп балалы отбасыға немесе мүгедек жандарға аударып тұрамын деп. Керек болса, мен өзім общежитияға көшіп, мына пәтерім берген депутаттың пәтері бар ғой. Сол 7-6-8 баласы бар адамдар бар ғой. Сол үйді беремін. Өзім общежитие тұрып дайынмын. Осы Маңғыстау облысымыздың экологиясы туралы не айта аласыз? Семейдің экологиясы мен біздің экологияны салыстыратын болсақ, олар 5-ші орында тұр, біз онкология 1 мен 2-ші орында тұрмыз. Енді біздің басты мақсатымыз біз суды үнемдеу емес, біз суды дефицитін жою. Сол блокбастерді тек қазақшаға аудару емес, барлық киноларды аудару керек. Басқа үміткерлерге қарағанда сіздің ерекшелігіңіз қандай? Неге біз сізге дауыс беруіміз керек? Баршаңызға сәлем. Сізбен бірге Жұлдызай Ахматқызы. Батыстан сәлем арнасына қош келдіңіз. Бүгін бізде қонақта Айса Данияр Айсаұлы. Қазақстан Республикасы Мәжіліс депутаттығына 22-ші сайлау округі бойынша үміткер екенсіз. Өзіңіз туралы айта кетсеңіз. Ассаламу алейкум. Менің есім Айса Данияр Айсаұлы. Жалпы Маңғыстау облысы Ақтау қаласының тұрғыны боламын. Иә, 83-ші жылғымын. Отбасым, 4 балам бар. Осы депутаттыққа үміткер болып енді шығып жатырмын. Алла қаласа, алдымызда 19 наурыз күні сайлау болады. Мына көрермендерге айтатыным, міндетті түрде барып, дауыс беріңдер. Қатысу керек сайлауға. Сізде екі мамандығыңыз бар. Біріншісі құрылысшы, екіншісі кино маманы. Дұрыс па? Қалай сіз депутаттыққа келдіңіз? Неге депутат болам деп шештіңіз? Қайдан ол ой келді сізге? Депутаттыққа келер алдында мен деген көптеген қоғамда жұмыс жасадым. Қазір мысалы 22 жыл кеше қаңтардың көтерілісінен кейін облыстық қоғамдық кеңесінің мүшесі боламын. Оған дейін жастар бірлестік қоғам, Қазақстан болашағы үшін бірлестік қоғам басқарып келдім. Өзім кино саласында жұмыс жасадым. Әлеуметтік кинотеатрлар аштым Маңғыстау бойынша. Екінші профиль бойынша. Бірінші мамандығым менің жаңағы құрылысшы болса, мұнай саласы. Екінші мамандығым өнер саласы. Сосын сол өнер саласында жұмыс жасап, екінші профиль бойынша кинотеатрлар аштым, кинопрокатпен айналыстым, кино алып келдім Қазақстанға. 2022 жылдан бері Маңғыстау облыстық қоғамдық кеңесінің мүшесі екенсіз. Қандай мәселелерді шештіңіз осы уақытқа дейін? Қазір 23 жыл, 22 жылдан бері қандай мәселелер шешілді? Басты біздің жасағанымыз маекті үкіметке қаратқыздық. Сосын көптеген тарифтері жаңағы белгісіз себеппен көтерілген тарифтерді бағаларын түсірдік осы күнге дейін. Бізге енді арыз түседі осы облыстан, сол арызды біз қараймыз. Мысалы, қоғамдық кеңес деген, ол деген депутаттардан бөлек қозғалыс. Бірақ депутаттармен, облыстық депутаттармен деңгейі бірдей. Одан асып кетпесе, одан төмен емес. Жалпы қоғамдық кеңес деген керек ол. Ол оның алдында қоғамдық кеңес, ол үкіметтің қоғамдық кеңесі болды. Өздерінің қоғамдық кеңесі. Тек өздері шешеді, өздері қояды деген сияқты. Енді қазіргі кешегі өзгерістен кейін, енді өзгеріс бар ол қоғамдық кеңесте. Иә, таспаққа құсап жұмыс жасап жатсыңдар деп айтады біреулер. Енді барымызша енді жасап жатырмыз. Қазір Ақтау қаласында осы су тапшылығы бар. Сол мәселе туралы не айта аласыз? Қандай шешім айта аласыз? Тек Ақтау емес, бүткіл Маңғыстауда су дефицит. Бізге қазір күрделі түрде шешім қабылдау керек. Тек мына қазір қыстың кезінде білінбейді. Жаз басталған кезде су жетпейді, 2 сағатқа, 3 сағатқа, мүмкін 1 күнге, 2 күнге өшірген кездер болды оның алды, 22-21 жылы. Енді біздің басты мақсатымыз біз суды үнемдеу емес, біз суды дефицитін жою. Мен депутат болған жағдайда осы мәселені күрделі түрде көтерем. Сіз сайлау алды бағдарламаңызда былай деп жазған екенсіз. Мәжілісте еңбек ақысыз қызмет етіп, ай сайынғы жалақымды көп балалы отбасыға немесе мүгедек жандарға аударып тұрамын деп. Ай сайынғы ақшаны жүріп тұрасыз ба, или қалай болады ол? Міне, мысалы, алдымызда 5 жылға біз сайланып жатырмыз. Сол 5 жыл мен үкіметтен алған айлығымды бір фондтарға аударып тұрамыз. Мұқтаж
отбасылар бар біздің тек маңғыстау емес бүкіл қазақстанда соны әр ай сайын бір рубрика ретінде соны аударып тұрам ақшамды сондықтан басқа да депутаттарға үлгі болсын мысалы ол 1 миллион теңгедей алатын көрінеді сонда 1 миллион 200 ба сондай айлығы депутаттың айлығы керек болса мен өзім общежитияға көшіп мына пәтерім берген депутаттың пәтері бар ғой сол 7-6-8 баласы бар адамдар бар ғой қаңғып жүрген астана қаласында жүрген соларға сол үйді беремін өзім общежитие тұрып дайынмын соған керемет иә ол жаңағы агитация үгіт насихат ретінде өтіп кетудің амалы емес ондай прецедентті ешкім жасаған жоқ неге мен жасамасқа қазіргі таңда букмекерлік конторалар жастар арасында үлкен бір проблема болып тұр ставка қою деген сияқты соған өзіңіздің көзқарасыңыз қандай мен қарсымын мен бағдарламада жазылған букмекерлік деген ол деген казиномен бірдей ол жерде жаңағы жарнама жасаған кезде казино мынандай мынандай ақша салыңдар деп жаңағы мынандай ақша береміз деп несейді улайды қаншама жастарымыз адасып жүр мен білемін оны көптеген достарымнан айырылып қалдым соның кесірінен ол дұрыс зат емес мүлдем мен оған қарсымын ал енді жұмыссыздық мәселесі туралы не айта аласыз біздің жұмыссыздықты жою үшін біз деген заводтар ашуымыз керек өзіміз зауыттар ашқан кезде ойлаңызшы бір зауыт ашылса 1,500-2,000, 10,000-5,000 адам зауыттың енді мөлшеріне қарап адамдарды қабылдауға болады оны енді көбісі мұнай несін бітіреді да сосын мұнаймен кіремін тек принципиально отыратындар бар біреулер мысалы мен өзім мұнайшымын бір құрылысшы мұнайшымын да мысалы мен өзім өнер саласының екінші профильмен кеттім мұнай болып жасаған жоқпын бірақ дипломым бар менің басқаларын алатын болсақ енді обалы не енді жасаймыз дейді енді олар жасағысы келеді бірақ орын жоқ ол үшін не істеу керек ол басты проблема бізде қазіргі осы күнге дейін біздің маңғыстау тұрғындары жұмыссыз қалмау керек сол мәселені мен қозғаймын енді біреулер айтуы мүмкін жаңағы ол жұмыс тауып бермейді ол депутаттың мойнында ол жұмыс табу депутаттың мойнында емес бірақ депутат өзгерістер енгізеді сол жұмыс табылу үшін болашақта ол бір күндік жұмыс емес құдайға шүкір бұрында мысалы депутаттар өтпейтін еді бұрында партия арқылы өтетін еді қарапайым халық өте алмайтын еді мысалы қазір біз енді қарапайым халықтың атынан кетіп жатырмыз біз ұсыныстарды арыздарды қабылдаймыз айтып отырмын ғой әрқайсысы депутат өзінің жұмысын бағдарламада как адамға жаңағы дауыс беретін жаңағы сайлаушыларға жеткізе алатын болса ол депутат өтеді бірақ ол депутаттан ертең сұрау керек сен бізге айттың ғой сен сөйтіп айтып едің ғой деп сен неге оны жасамай жатсың деп оны қазіргі заңда ол депутат мысалы бір жыл барып тында жасамайтын болса мысалы оны қайтып алдырып алуға болады екен қазіргі міне жаңадан шыққан сайлаудың заңымен заңдар өзгеріп жатыр иә сондай өзгеріс бар қазір мысалы мен барып ана жаққа барып жатып алсам жұмыс жасамай мені жаңағы адамдар қайтарып алады екен болады екен сөйтіп несие қайтадан заң қайтадан сайлау өткізеді маңғыстау облысында сосын мен өзім қарабет болып қаламын мысалы сондай болған жағдайда бірақ енді біз сол жерде сол үшін тырысамыз сол жұмыс нені өзгерту үшін қоғамның жаңағы барлық проблемаларын көтереміз ол жерде мен болдырмауға мен деп айта алмаймын деген ондай болмау керек мен соны жасаймын деп айту керек мен соны жасаймын осы маңғыстау облысымыздың экологиясы туралы не айта аласыз өте нашар экология бізде қазіргі жағдайда қошқар ата бар ақтауға тақалып тұрған мына ауданда мұнайлы ауданда уран карьері бар жалпы мына мұнайдың өндіруі де дұрыс емес неше жылдан бері оны өндіреді шетелдік компаниялар болды ар жағы жемқорлық жаңағы төлемақыны несін айыппұл төлейді шетелдік компаниялар болды солай қалады ауамызға қаншама миллиардтаған газ керек емес мынау жаңағы енді вирустар ұшып жатыр оны қадағалайтын орган прокуратура дейді жаңағы экологияға қатысы бар бәрі дұрыс жұмыс жасап жатқан жоқ ол дұрыс жасалса біздің мына неше жылдан бері тұрған қошқар ата көлі қаланың ішіне кірсек те болады міне бір иіс кетпейтін
Ол деген онкологияға да алып келетін сол иіс. Ауруға түрлі біздің жаңағы қазіргі кейбір дәрігерлер несін таппайды жаңағы. Емін таппайды. Білмейді неден ауырып жатқанын. Адамдар кейбір кезде ауырады, көтеріліп ауырады. Анау деген біз рекультивация жасамайтын болсақ, рекультивация деген не? Рекультивация деген бүткіл жаңа тұрған жаңағы қоршаған ортаға қауіп алып келетін затты жауып тастау. Жауып тастау деген цементтеп, жаңа немесе өзің жаңа өндіріп, басқа жерге көміп, сол жерде орман қылу. Рекультивацияның шешімі сол. Біздің Ақтау деген жыл сайын, ай сайын өсіп жатыр. Қала деген дамып жатыр. Оның үстіне мына Қошқар атаның қасына мұнайлы ауданды сол жерге тақап алып келді. Білмеймін, жер беретін кезде жалпы мына әкімшілік қайда қарады? Жарайды, жер берілді, адамдар тұрып жатыр. Енді мынау тез арада біз рекультивация жасамайтын болсақ, қаншама миллиардтаған ақша бөлініп жатыр. Ол ақша бөлінеді, бірақ сол қозғаусыз тұрған бір Қошқар ата. Осыны қозғайтын бір-екі бірлестік қоғам. Соның біреуі орыс Кирилл Осин деген жігіт бар. Сол жігіт тек қозғайды болды. Бұрында қала әкімі, облыс әкімі бір қозғатты, солмен қалды. Оны көбірек қаржыла ақшаны бөлу керек үкімет деген. Біздің Маңғыстаудың бюджетінде емес, республикалық деңгейде бөліну керек ақша. Соны біз жапқан кезде ғана барып, біздің аурулар да кетеді. Я енді Семейдегі неше жылдан беріп атомдық нелер сынақ өткізді. Шетел, Ресейдің жаңағы империясы, совет үкіметі кезінде. Бірақ Семейдің экологиясы мен біздің экологияны салыстыратын болсақ, тыңдаңыз, ол жерде атомдық реактор, атомдық сынақтар өткізді. Қаншама ол жерге төкті, полигон сөздің шыны керек. Бірақ олардың онкологиялық, олар 5-ші орында тұр, біз онкология 1 мен 2-ші орында тұрмыз. Жеке сот орындаушыларының жеке тұлғалардан өндіру ақысының көлемін 5%-ға түсіру деп жазып қойған екенсіз. Сол туралы айта кетсеңіз. Енді жеке сот орындаушының 20% ғой қазір. 20 біреулер сот арқылы түсіруі болады дейді. Негізі қарапайым халық өзі зорға жүргенде, өзің несиесін, кредиттерін төле алмай жүргенде, оның үстіне жеке сот орындаушы сот арқылы бүткіл жауып тастайды несін. Шоттарын жауып тастайды, барлық банктің карточкаларын жауып тастайды. Өздері зорға жүрген кезде одан оның үстіне салмақ. Оның үстіне 20% өзінің жаңа несін қосады екен жаңағы. Енді өндіріп алады деп. Ол коллекторды алып тастау үшін істелінген ғой негізі. Бірақ коллектордың енді үкіметтің коллекторды айналып келгенде. Енді былай ұрып алып сабамағанмен сонда да енді адамға ол қазіргі бізде жалпы Қазақстан бойынша халықтың жағдайы жақсы емес. Бәрі кредитте. Сортонды орындаушылар болу керек. Иә. Бірақ тәртіп болу үшін. Бірақ 5-3%-ға түсіру керек. Көкейіңізде айтылмай қалған сөздер болса, мархабат. Былтыр карантин болатын кезде осы киноның қазақша тіліне ауыстыру деп мен ұсыныс айттым. Бізде Zoom болды, министрлермен де болды, кездесуде болды, жаңа интернет арқылы жиналыстар болды. Сол кезде мен айтатын. Қазір бізде кинотеатрлар жабық. Ашылған кезде біз қазақша тілді енгізуіміз керек міндетті түрде. Тек бір-екі киноға, Disney-дің киносына жаңағы енді блокбастер дейді ғой орысша айтқанда. Сол блокбастерді тек қазақшаға аудару емес. Барлық киноларды аудару керек. Үкімет, министрлік жаңағы мәдениет, спорт министрлігі сіздер қазақша тілге аударылмаған болса, орыс тілінен бөлек. Онда сіздер құжатын бермеңіз. Жаңа прокаттық құжат дейді ғой. Соны алғаннан кейін барып кинотеатрларға рұқсат көрсетуге. Сондай заң бар. Негізі көбісі біле бермейді. Жоқ, олар алады да тек қазақша субтитрирование деген бар тек. Соны астында тек жазады. Кейбір мен өзім кино саласында кинотеатрларда бас шоу жасаймын. Сонда маған көптеген киноның көрермендері келіп айтады. Телефон соғады. Сіздер неге қадағаламайсыңдар дейді. Әр жаңағы дұрыс үтір нүктесі дұрыс қойылмаған, дұрыс жазылмаған, аударылмаған деп айналып келгенде біз таяқ жейтін сол көрермендерден. Бірақ біз аудармаймыз ол киноны. Субтитрированиенің өзі
аударма ретінде дұрыс болу керек. Жоқ кезінде министрлер жаңағы Арсенбек Мұхамедиұлы министр. Сол қазақша тіл аудару немесе субтитр деп жазғызды да заңға. Соның кесірінен қаншама қазір кинолар орыс тілінде. Орыс тілінде болады, бізде екі тілді мемлекетпіз ғой. Бірақ қазақша тіл бірінші болып тұру керек. Көп деген жерлерде мен маған жазады жаңағы бірлестік қоғамдар, қазақи даму жаңағы нелер, сіздер деген ақша тауып отырсыздар, неге аудармайсыңдар деп. Олар да білмейді мысалы, олар ойлайды біздің кинотеатрлардың несіне жатады деп. Заң бойынша біз аударуымыз керек деп. Біз мен түсіндіріп айтамын оларға. Мен өзімнің тарапымнан Маңғыстауда орыс неше сеанс, қазақшада да сондай сеанс болады деп қойдым. Мысалы 8 сеанс аватар, соның 4-ті қазақша, 4-ті орысша. А басқа кинотеатрлар қалай істейді? Алматы, Петропавл. Олар алады қазақшасын, таңғы сеансқа қояды. Сонда киноға келетін адам епертей барып кино қарай ма? Сонда қалай? Жұмысы қайда оның? Оны тең-бе-тең, оны қадағалайтын орган жоқ бізде. Үкімет жоқ қадағалайтын. Берді болды, бізде қағаз жүзінде қазақшаға аударылды. Оны орыс тілмен, бір бүгін 5 адам келеді қазақшасын. Ертең 5-ші келеді. Бір-екі аптадан кейін 10-ы келеді. Сөйтіп дамытамыз біз. Мысалы, кейбір қазақ көрермендер, мен орысша мүлдем сөйлей алмайды. Мен қазақшасын қарамаймын, маған орысшасын қосын дейді. Өздері орысша түсінеді, бірақ сөйлей алмайды. Мен айтамын, сен қазақ емессің ба? Қазақша сеанс қой қазір. Оны сен депутат сымақтарға айтасың, маған айтып қажет емес, мен орысшасын қараймын дейді. Сен расписание бойынша, тізім бойынша қазақша тілде өкінішке орай біз оны ауыстыра алмаймыз. Жоқ, айтпағанын айтады, сол жерде WhatsApp-қа да жазады, Instagram-ға да жамандайды. Сондай бір не да, бір қор болған қазақ. Енді бәрі деп айтпаймын енді, бірақ мына көрермендердің 50% сондай. Мен таңғалам. Мен өзім шетелге кинолар апарған кезде фестивальдарға, орыстың фестивалін апарған кезде маған айтатын. Сендер неге қазақша тілде алып келмейсіңдер? Сіздер қазақ емессіңдер ме? Керек па, өзіміз дубляж жасаймыз орысша тілінде. Сіздің орыс қазақ болып орысша сөйлейтініңізге біз күмәніміз жоқ дейді. Сенеміз, білеміз сіз бүткіл совет үкіметі құлағаны ең таза сөйлейтін ел. Біздің орыстардан да асып кетесіз орысша сөйлеген кезде. Бірақ оны кино саласында бізге неге көрсетесіз? Біз білеміз, біз ол жұмысты бізге қалдырыңдар деп айтатын. Сонда ғана білдім, орыстардың өзі сөйтіп айтып тұрған кезде, енді олар пропаганда жүргізетін орыстар ғой, қазақшаға неге аудармайсыңдар деп бізге айтқан кезде, мен жаман бір намысым қосып кетті сол кезде. Намысыма тиді сол сөз. Кино саласында жүргеннен кейін осы заңға өзгеріс міндетті түрде өткізу керек. Шетелдік компанияларға ол қаржы қазақша тіліне аударады. Онда үкімет студия салып берсін. Қаншама актерлар бізде қазір бос жүр, тамада болып жүр, мықты актерлар бар, қазақшаға дубляж жасайтын. Дубляжды студия ашсын. Сол миллиондаған доллар құртады жаңағы бір блокбастерді аударамыз деп. Сол ақшаға студия ашса, қазіргі заманауи технологиямен әдемі қылып аударуға болады қазақша тіліне. Әр жыл сайын бізде инфляция. Мысалы, үкімет деген долларды, басқа доллар, евро бар, Ресейдің рублі бар, соларға субсидия жасайды экономиканы ұстап қалу үшін. Неге олар инфляция жасаған кезде, мысалы, үкімет қойынды, инфляция, экономика министрлігі инфляцияны осындай құрайды деп, әр жыл сайын бір айлық көрсеткішті өзгертеді. Кемітпейді, үлкейтеді. Сол кезде неге, мысалы, айлықтың несін субсидия жасамайды үкімет? Жаңағы индексациясын. Долларға болады, олар доллар экономиканы ұстап қалу деп. Сол сұрақ міне туындайды. Мысалы, депутаттар неге үндемейді? Мұнайшылар, мұнай бар жаңағы көптеген кәсіпкерлер бар, оларға заң қабылдау керек. Сол, мысалы, айлығы 200 мың болатын болса, мысалы, 150 мың теңге болатын болса, келесі жыл инфляция болған кезде, бүткіл тамақтың жаңағы үйдегі жаңа келетін тоқтың жыл сайын өседі. Мысалы, мекемелер
монополистер дейді ғой, монополия комитеті, мысалы, олар енді осы жылы инфляция болғандықтан, бәрі қымбаттағандықтан, мұны тарифін өзгертуге тура келіп отыр деп айтады да. Ал неге үкімет, мысалы, осы жылы инфляция болды, мына халықтың жағдайы қиын болмас үшін айлықтарын, мысалы, инфляция 10% болса, 5%, сол пайызға көтеру керек. Сол сұрақ туындайды менде. Доллар мен рубльге жаңағы салынбаған, ұрланған ақшаларды қайтарудың орнына, мысалы, кеше LRT, Астанадағы LRT демекші, соған неше, есімде жоқ, 100 миллиардқа жуық ақша жұмсайын деп жатыр бюджеттен. Неге сол бюджеттен халықтың жағдайын ескере отырып, индексацияға ақша бөлмейді? Басқа үміткерлерге қарағанда сіздің ерекшелігіңіз қандай? Неге біз сізге дауыс беруіміз керек? Менің жеңісім бұл маңғыстаулықтардың жеңісі. Құрметті ағайын, 19 наурыз сайлауға келіп дауыс беріңіз. Айса Данияр Айсаулы. Ақты ақ, қараны қара дейтін уақыт келді. Себебі ұлт мүддесі өмірімнен қымбат.